Соңғы жылдары қаладағы автопарктердегі автобустар саны 150-ден 288 бірлікке дейін көбейген. Тұрғындары өтінішіне сай 8 жаңа бағыт ашылған. Бүгінде жолаушылар үшін қалаішілік және қала маңындағы 30 бағыт бойынша барлығы 210 автобус қызмет көрсетуде. Тағы 78 қоғамдық көлік резервте тұр. 26 бағытта жүретін автобустарда тұрғындар тасымалына еш кедергі жоқ. Алайда соңғы кезде жолаушылар тарапынан нөмірі 2, 12, 14, 4 және 30-шы автобустарының таңғы уақыттағы жетіспеушілігі мен жүру интервалына наразылық көп. Осы мәселені шешу мақсатында жақын арада бұл маршруттағы автобустар санын арттыру көзделді. Айта кетейік, тұрғындар тасымалына қатысты қандай да бір шағымдарыңыз Атырау қаласының әкімдігіне хабарлай аласыз.